Армысыздар, сенбілік серуен бағдарламасы назарларыңызда. Өмір қызық ынтымақ күресімен қорғалмайды ешкімде үлесіне дейміз. Қай саланың маманын алсақ та өзінің майталмандары бар, бірақ олардың өмір жолына шолу жасасақ, әрқайсының қара шекпені көз алдында тұрады. Жетістікке жеткенін ғана насихаттап, сүрінгенін ұмытатын болсақ, жалған мақтайтын болсақ, рухымызды топастандырып аламыз деген тағы да бар, солай ғой. Біз бүгінгі кейіпкерімізбен кәсіптегі сүрінген сәттерінен шыңға жеткені туралы сыр шертпекпіз. Студиямыздың бүгінгі қонағы Құндыз Бейсен, Құндыз текстиль дүкенінің негізін қалаушы. Қош келдіңіз, көңіліңіз қалай? Рахмет, өте жақсы. Құндыз, енді айтыңызшы, бұл салаға көбіне тәуекелшіл адамдар барады дейді. Әрине, барлығы оңай ақшаға кенелгісі келеді. Әркімнің өзіне маңдайына жазылған тағдыры бар. Таңдауы бар, талғамы бар дейміз. Сіз осы үй текстильмен айналысуды бала кезден армандап кедіңіз, әлде тағдырдың үйреткен сабағынан кейін осы бағытты таңдадыңыз ба? Өзім білген жоқпын, тіпті осындай текстильмен айналысып, аптабек болам деп ойлаған да жоқпын. Бірақ мен өзім тұрмысқа ерте шықтым. Сондықтан өзім ойнап жүрген бала болатын сол кезде оқып, аяқ асты солай тұрмысқа шықтық. Енді тұрмысқа шыққан күннен бастап мен өзгере бастадым. Бір жауапкершілік пайда болды. Мен тұрмысқа шықтым. Мен басқамын. Қандай қиындық болса да, қандай болса да мен келінмін. Солай. Сондай бір санаңызды сендіріп алдыңыз ғой, келіндік образға. Иә. Сонымен қысқаша айта кетейін. Келін болып түстік. Келін болып түскен жерімде менің күйеуімнің анасы, менің де екінші анамыз қатты денсаулығына байланысты, өте қиналды. Барлығымыз отбасымызбен ол кісінің денсаулығына қатты көңіл бөлдік. Ол кезде енді бәріміз ауылда тұрдық, ол ауылда мал шаруасымен айналысатын. Ол кезде сауданы бастаған жоқсыз? Жоқ, баста. Ойыңызда да жоқ қой ол кезде? Сонымен ол кісінің денсаулығына байланысты барлығымыз шабылып жүрдік. Ойымда ештеңе жоқ, қызыл дипломды алып келген күнім болатын әлі февраль айы. Дипломмен тұрмысқа дейсіз ғой. Қызыл дипломды алып қуанып келдім. Мама, мен диплом алдым, не істейміз десем, мамам жатыр, қиналып жатыр. Кафеге барамыз ертең дейді маған. Сонымен мен айтамын, жарайды, бірақ қарасам үйде адамдар жиналып алған. Өзім түсінбеймін, мен де балам ғой. Келген кісілерге айтып қоямын, қазір мен тамағым пісет деп дайындалып, палау басып, шай қайнат жүгіріп жүрмін. Мамам қиналып жатырған, мен бала болғаннан кейін толық түсінбеген ғой, не болып жатқанын. Өзіңіз ол кезде аяғыңыз ауырды? Иә, мен ол кезде 7 жарым ай, почти 8 айлық ішімде бала болатын. Сонымен балам дүниеге келді, бала дүниеге келгеннен кейін кішігірім бір қиыншылықтар басталды. Аллаға шүкір, ол бір кішігірім сынақ болды. Тез-тез өтті де кетті. Баланың денсаулығына қатысты ақаулықтар болды деп айтып қалдыңыз. Бірақ соған сағыңыз сынбастан сауданы да қатар қолға алыпсыз. Сол Құндыздың, бала Құндыздың ана Құндызға айналуы, ана Құндыздан кәсіпкер бекешке айналуы, оның бәрі оңай емес әрине. Бірақ өткенге көз жүгіртіп, біз бір ауыз сөзбен айта аламыз ғой. Мысалы, көбіне декретте отырған аналар, тұрмыс құрған бекештер өздерін жоғалтып алады да, еңселері езіліп, сақтары сынып қалады. Өздерін мүлде басқа қырынан тануы мүмкін. Осы орайда сіз сауданы қолға алғандағы жігеріңіз туралы айтсаңыз, қыздарға үлгі болсын, бағыт болсын. Иә, әрине, баламен бір емес, екі баламен артынан ұлым да туылды. Сөйтіп жүріп, сауданы да тез-тез бастап кеттік. Оның барлығы бір ерекше жауапкершілік. Сауда істеген кезде ең бірінші сол күш, қайрат. Одан кейін ниет. Ниетіңіз түзу и арманыңыз биік болса, барлығына жетуге болады. Әрине, ол үйдегі кішігірім, күйзеліс, немесе бір қорқыныш болуы мүмкін. Оның барлығын былай ысырып, жұмысыңызды қалай істеу керек, мақсат, талап қойып, тек қана алға жүру керек. Енді саудада әрі кәсіпкерлікте жалпы өзінің тілекшілері бір болады, аяқтан шалушылары бір болады, серіктестері бір болады. Серіктестеріңіз Қытай елінен дейді. Сол туралы айтып берсеңіз. Қалай келісімге келдіңіздер? Не себепті үй текстилін қолға алдыңыз?
Сол біз ең алғаш текстиль бастаған кезде, мен әрине тікелей зауытпен бірден бастап кеткен жоқпын. Алматы қаласында үлкен-үлкен жақсы, өте жақсы кісілер болды. Мен сол бірінші кезіккеннен жақсы кісілерге кезіктім. Ол кісілер маған түсіндіріп, поддержкасын беріп, алып-сатып жүрдім. Алып-сатып жүрген кезде, осылай жолым болып тағда зауыттың адамдарымен тікелей кездесіп қалдым. Зауыттың адамдары маған өздерінің ұсыныстарын жасап, сөйтіп үлкен жұмысқа баспалдағын басып, қазір Аллаға шүкір, үлкен бүкіл 14 облысқа жіберіп отырмын. Құпия болмаса, қанша қаражат салдыңыздар серіктестеріңізбен бірлесіп? Ең алғашқыда біз 60 миллиондай общий суммаға КАМАЗ бен товарға заказ бердік. Одан кейін ол 40 миллиондай товарды нақты тігіп жібере алды райдың ішінде. Оның 15-18 миллиондайы жолына кетті. Кейбіреулер ойлайды ғой, сауда бастау үшін маған осындай сума қажет екен деп, мен оны қайдан жинайым деп. Ал кейбіреулер айтады, қалтаңда бір тиының болмаса да, сауда кәсіп баста өзі берекесін береді дейді. Осы екеу қарама қайшы емес па бір-біріне? Жоқ, әрине сіздің айтып отқаныңыз өте дұрыс. Мен сразу 60 миллионға заказ беріп, дереу мен осындай көтеріліп кеткен жоқпыз әрине. Менің қалтамда ешқандай ақша болмаса да, Алматыға келіп, жаңағы кісілерден алып, Instagram онлайн сауданы бастап кеткен. Онлайн сауда өте керемет. Кім болсын бастап кетсе, еш өкінбейді. Instagram бар, TikTok бар, барлығына товарыңызды жарнамалай білу керек. Сізде мынау кішігірім мысалына жастық болса, сол жастықты әдемі салыңыз, и соның астына қандай размер, қандай баға, қандай ол түс, соның барлығын түсінікті жазып, сөйтіп ақшаны құрастыруға, жинауға болады. Мен алғашқы табысымды ешаққа жаратпай осы істеген кәсібіме салдым. Мысалы, бүгін 10 мың таптым ба, сол 10 мыңды қойып қоямда 100 мың болғанша айналдырамын. 100 мыңға қайтадан 100 мың товар алып, может, ол 150 болып қайтады, может, 250. Солай мен қолында бар ақшаны айналдыра білдім. Содан кейін ғана мен осындай үлкен сумалармен өте тез уақытта жұмыс жасап кеттім, Аллаға шүкір, бірінші Алла. Табыс қатар жүрген жерде банкроттық тағы да қатар жүреді. Тәуекелшілдік болғанмен сүрінетін кездерде болады, ол да кішкентай сәби сияқты, сәби де бірден жүріп кетпейді. Сауданың да айналымы болғанша қаншама уайым, қаншама көз жасы деген сияқты. Осы туралы айтсаңыз, банкроттық кез болды ма сізде? Әрине, ол барлық кәсіпкердің бастан өтеді. Оның барлығын мен білмеймін, уақытша бір сынақ ретінде қабыл алдым да, өтті де кетті. Банкроттық әрине болды, мен де қарызға баттым, үлкен қарыздар болды, мен кредиттерім де болды. Бірақ түк қорықпадым, тек алға, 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 Аллаға шүкір дедім. Себебі менің отбасым қолдады, жанымда жүрген күйеуім қолдады. Күйеуім әрдайым менімен бірге, себебі біз үлкен жұмыс жасайтыныма сендім. Күйеуім негізі өзінің жеке мамандығы бар, аспаздық, оны істеткізбей, оған жасатқызбай. Осы менің өз жұмысыма тарттым оны. Үлкен, саудаға алып келдіңіз. Үлкен сауда болады бізде, мен үлгермей қалам деп айта беретінмін. Сөйтіп Аллаға шүкір, дәл осылай, мен үлкен Алматы базарынан үлкен орын алып. Кезе айтамыз ғой, жаңағы 100 теңгеге зар болып қалатын сәттерде, ерлі зайыптылардың шын жүзі ашылады деп. Ерді тоқтық, әйелді аштық деп, әлде керісінше деп, өмірдің өзі сынақтардан тұрады. Сенім тудыру үшін де, жолдасыңызды саудаға бет бұрғызу үшін де бір оқиғалар болған шығар. Кәсіпті бастағаннан кейін оның өзінің қиыншылықтары болады. Күйеуімнің басынан өтті, осындай банкротство болды. Таксимен 100 теңге де жоқ, таксимен келген болатын, төлеп алып қабыл. Енді біз семьямызбен барлығымыз. Енді оның өзінің бір депрессияға түскен күндері болды, бірақ біз оны поддержка беріп, іштен етпейді, бәрі жақсы болады деп өзгертуге тырыстық. Әрине сөйтіп өзім бірге, күйеуіміз екеміз қолға алдық. Ең бірінші осы текстильде ер мен әйелдің бірге жүруі өте маңызды. Береке болады да, себебі бұл кәсіпті отбасылық кәсіп деп айтар едім. Себебі мен күйеуіммен жүрем, інімен, бауырыммен, және күйеуімнің бауырлары барлығымыз бірге ұжымдас болып жұмыс жасаймыз. Аллаға шүкір, үлкен осындай кәсіпкер болып отырмыз. Керемет, бір ананың баласындай, бір баудың ағашындай деп, ауыз біршілік бар жерде, төбедегі келеді, төрте түгелі болса деп айтамыз ғой. Сол рас екен дейсіз ғой. Енді жаңа айтып қалдыңыз ғой, жаңа Қытайдан кәсіпкерлік серіктесім деп.
ол кісілермен қалай таныстыңыздар, қалай сендіңіздер? Ол кісілер өзде заводпен айналысып жүргеніне таныс Қытай кісі болған, Қытай азаматшасы, орыс тілмен сөйлеседі бізбен. Ол кісінің көз жетті, әлімге дейін маған айтады, мен сен сияқты бизнеспен, сен сияқты саудамен айналысатын адам көрген жоқсын. Сен өте керемет саудамен жақсы жұмыс жасайсың, сен молодессің, сен болашақта бұдан да үлкен істер бітіресің деп маған Қытай болса да сонда ерекше жақсы сөздерін айтты. Солай ол кісі Сивазға шығып тұрады, қазір Қытай елінде ол кісі, Қытайда заводта жүр, заводта маған керекті текстильдің түстерін таңдап салып жіберетін сол. Мысалы, үлкен ауқымды дейік, қанша көлемде сізге тауар келеді және қанша уақытта оны сіз сатып үлгересіз? Бізде тауардың түрі өте көп, кейде мысалға мыңдап алдырам бір түрлі тауардың өзінен. Бір фура тауардың өзі 40 миллиондай шығады минимальный сомамен. Осындай үлкен товарлар айында, екі айда бір тез-тез келіп отырады. Кішігірім мысалға бір позицияның өзіне мың штук тапсырыс берем кейде. Оның өзі мың штук тез келіп қояды екі аптада. Кейде жолға байланысты үш ай, әртүрлі уақытта келеді, бұйырғаны дейміз. Оны нақты ешкім айта алмайды. Қазір енді нарықты бағамдай отырып, қандай ойға келдіңіз? Бұрынғыдай сауда бар ма? Әлде бәсеңдеді ма? Халықтың әл-ауқаты қалай болып жатыр? Оны сауда саласында жүрген адам жақсы біледі ғой. Жоқ, Аллаға шүкір, күннен күнге дамып жатырмыз, Аллаға шүкір. Адамдар да өзгерді. Онлайн сауда, офлайн сауда. Менің ойымша онлайн сауда өте керемет. Ауылда отырып, қарапайым үйде отырып бір тауарды тапсырыс беріп, және ол тауардан көп пайда табуға болады. Әрине, ол еңбек. Еңбек етіп соған талпынса барлығы болады. Кейбір әйел кісілердің әлсіз тұсы осы үйдің текстилі дейміз, орамал, төсек орын жабдықтар. Ал кейбіреулер сыртта жарқырап жүргенмен үйдегі қолданыстағы заттар көңіл қуантпайды. Әйелдің пысықтығын сырт көзбен қалай аңғаруға болады? Енді пысықтығы ең бірінші ол әйел адам өзін жақсы көрген әйел ғой. Яғни ол өзі әдемі көрініп тұрса, ол значит ол шынымен де пысық. Мен ойлаймын, сырт келбетіне қарап барлығы әйел пысық. Енді сізден бір лайфхак болсын, текстиль түсін жоймас үшін қанша градуспен жуу керек, қалай жуу керек, үтіктеу керек па, керек емес па, қалай күтім жақсы орындап? Әрине, өте дұрыс сұрақ. Сол жаңағы айтып кеткенімдей 30 градустан аспау керек. Ең жоғарғы 30 градус. 30 градуста жусаңыз болды, ешқандай алып сатып алған сіздің матаңыздың түсі, көйлегіңіздің де текстиліңіздің де түсі өзгермейді. 30 градуста жуу керек. Одан асырмау керек дейсіз. Өзіңіз қаншалықты жиі жаңартасыз үй жабдықтарын? Бәрі қолыңызда тұр ғой. Бізде енді әр жаңа поступление сайын мен тексеріп көрем. Басыңызда бірінші өткізесіз. Немесе достарым айтам, мына түрін алып көрші, жатып көрші деп, соны достарымнан сұрайым. Жудыңыз ба, не істедіңіз, қалай болды? Бәрі айтады жақсы. Одан кейін мен бір рет өзім қателік жібердім, жаңа 30 градусқа салмай, автоматқа сала салғам общий режимге. Қымбат пастель болатын, ол өзі тенсил деген матадан. Өңін кішкене жоғалтты. Сол күннен бастап есімде сақтадым да, қандай мата болмасын, қатты ыстыққа салмай, бірінші даже суық суға, бір шайып алуға керек екенін сол күннен бастап түсініп есімде қалды. Барлық клиенттеріме қазір сол сөзді айтамын. Әрбір жеке тәжірибе, басыңыздан өткен оқиға өзгелерге сабақ дейсіз ғой. Жақсы екен. Ал енді мысалы, қалтасында қаражаты жоқ, бірақ өстіп сізбен кәсіпкер серіктес болып жұмыс бастағысы келетін адамдарға қандай кеңес бере аласыз? Нөлден сауда бастауға болады? Әрине болады, әрине болады. Ол үшін адам өзі мақсат қоя білсе болды. Ішкі ниеті, жан дүниесі таза болып, соған үміттеніп, үмітін үзбей армандай білу керек. Енді ол бір кәсіп бастамас бұрын Аллаға тапсыру керек. Е, Алла Тағалам жол бере көр деп. Сонымен ішкі жан дүниеңмен, ішкі жүрегіңмен сезесің де, өзі жол береді. Шынымен де мысалға, бүгін ақша жоқ па, ертең болады. Себебі сіз сеніп тұрсыз және Аллаға тапсырып тұрсыз. Алла барлығының жол сілтеушісі. Тамаша. Енді жаңа бір сөзіңіз айттыңыз, жолдасың 100 теңгемен келген кезі болды деп. Таксиге де ақша болмаған кездер болды деп. Сол күндерді көз алдыңызға елестетіңізші, қалай тығырықтан шықтыңыздар? Мысалы, қазір 100 теңгесі бар, бірақ сауда бастағысы келетін, қолы қысқа болып отырған жандар бар. Әсіресе декреттегі аналар, тұрмыс құрған қыздар. Әрине, ол
ол кездерде тем более карантин кезі болатын, өздеріңіз білесіздер, 42-500 теңге алу үшін, кәдімдей бәріміз телефонды күндіздің ұйықтамай. Сол 42-500 теңгені біз семьямызда 6 адам болдық, үшеуіміз ба, 4-емізге сол ақша келді. Кізіп, пайдаланды. Соны, мысалға, біреуіміз соған продукт алса, қалғанымыз салып қойып, керегімізге жұмсаймыз деп, уақытша, мысалға, мен өзім ең алғаш 40 теңгемен текстиль бастағам. Қалайша? 40 теңгеге алып келдім ауылға. Осылай звондадым таныстарыма, маған пастель келді, аласыздар ма? Олар шақырды мені. Енді бәрі наличка қалды деп айтамайын, біраз қарыз қалды, бірақ тез-тез қайтарып берді. 40 теңгелік пастельді сол күні сатып жердім мен. Керемет. Өйткені мен өзім таңдап, ұнайтын түстерін заманауи алып келдім де, тез сатып жердім. Ол сол үшін ең бірінші сол ниет. Дұрыс. Ынта болса адамда, қиын іс шығарғанда, иә. Тамаша. Солай. Керемет. Жақсы екен. Ал енді сізден жеке кеңес алғысы келетін жандар болса, басқа өңірлерде оларға арнайы дайындаған сабақтарыңыз бар ма? Қазір сіз айттыңыз ғой, желі арқылы да жақсы дамуға болады деп. Әрине, ол менторлық жұмысты бұйырса ұйымдастырып жатырмыз. Өзімнің көмекші қыздарым бар. Бұйырса, алла бұйырса, барлық Қазақстанның қазақ әйелдерінің кәсіпкер болуына бір үлесімді қосамын деп ойлаймын. Сондықтан хабарласыңыздар. 5 жыл дедіңіз, иә, кәсіпте жүргеніңізге. Оған дейін бір кәсіпті бастап көріп, сәтсіз аяқталған кез болды ма? Әлде бірден бастаған жұмысыңыз осы бағыттан ауысқан жоқ па? Оған дейін де түрлі заттар сатып көрдім, бірақ ең ұнағаны, ең берекелі жұмыс текстиль болды маған. Өйткені бір текстильден өзіңнің табатын пайдаң кіші аз болса да, оны бір берекесін береді, білмеймін, өзім ішкі жан дүниеме сондай жағып ұнаған жұмыс. Ал енді бәсекелестер көп қой. Екінің бірі саудамен айналысады, екінің бірі үй текстилін сатады. Сіз осы бағытта өзіңізді басқа бәсекелестерден қалай ерекшелеп ұстап отырсыз? Әрине, жұмыс бар жерде бәсекелестік те болады, сөз де болады, көрмеушілікте неше түрлі қазақта болады ғой. Бірақ та мен алға жүре бердім, естіген сөзімді естімегендей болдым, көргенімді көрмегендей болдым. Тек қана өзімді ойлап, отбасымды, жұмысымды ойлап жүре бердік. Аллаға шүкір, жұмыстың берекесін беріп, осындай үлкен кәсіптің басын ұстап отырмыз. Ол үшін тек қана өзіңіздің энергияңызды баланста ұстай алуыңыз керек. Сонда ана қандай да сөзден, бәсекелестіктен қорықпайсыз. Сөзге мән бермеу үшін де жақсы, мықты жүйке керек сияқты. Осы орайда қалай өзіңізді шыңдап шықтыңыз? Енді кейде неше түрлі сатып алушылардың өзінің бір энергиясы болады, көршілердің энергиясы болады. Оның барлығына енді сол ситуацияға байланысты өзіңіздің кішігірім жауабыңызды айтып, немесе бір мінезіңіз болады ғой, барлық адамда мінез болады. Сол мінезіңіз арқылы енді жеңіп шығасыз барлығын. Анау бір әдемі сөз бар ғой, ит мені қапты деп, мен оны қапсам аузында не қасиет қалады деп. Кейде үндемегенде үйде бәледен құтылады дейсіз ғой, иә? Әрине, үндемей қалуда кейде жақсы, үндеу жауап қайтарып қарсыласыңызға түсіндіргенде өте жақсы, өйткені іште қалып кеткен тағы да өзіңізге қиындық туғызады. Сол үшін қандай да бір сына, қандай да бір сөз артыңыздан еріп жатса, өзіңізге керекті жауабыңызды беріп жүрсеңіз, бәрі жақсы болады. Басы қай жерде үндеу керек екенін білу керек дейсің. Иә. Түсінікті. Кейде жан жалықтыратын, жан жабықтыратын ауыр сөздерді көкейге алмауда алға жылжуға бізге септігін тигізеді. Жақсылық ойлау керек. Жарайды, ол оның ойы солай болып тұр екен, жақсы жақсы болады деп жақсылық ойлау керек. Әр нәрсе жақсы істен басталады. Мінекей, осындай бір қорытынды сөзбен, мотивациялық бағыттағы әдемі әңгімемен сұхбатымызды түйіндесек, жақсылыққа сеніңіздер, келер күнге үміт үзбеңіздер. Сіздерге де Тәңірдің дайындаған тәтті тартуы бар. Жаңа кәсіпті, жаңа саланы қолға алуда батылырақ болайық. Амандықпен жүздескенше, күн жақсы.